Темір тұлпардың дөңгелектерін қысқа әзірлеп үлгірмесең сасықпаңыз. Автомобилі бір азаматтар қысқа жарайтын шиналарды қар түсе салысымен ауыстыру керек деп санайды. Алайда мамандардың айтуынша, ауа райының деңгейі плюс 5 градус көрсеткішке жеткен кезде ғана көлігіңіздің дөңгелектерін қыстық шиналарға айырбастау керек. Алғашқы қар жауа салысымен жүргізушілер көліктің қысқы дөңгелектерін ауыстырып әлек болады. Кез келген автобөлшек дүкеніне бара қалсаңыз, міндетті түрде дөңгелек жаңартып жатқандарға жолығасыз. Жеңіл автокөліктерге арналған ең арзан жаңа дөңгелектің бір данасының құны 9000 теңгеден басталып, қымбаттары әр данасына 20 немесе 30000 теңгеге дейін барады. Десе де қыстың алғашқы айында қосалқы бөлшек сататын дүкендердің саудасы қыза бастайды. Суық мезгілге қамдануға асыққан жүргізушілер жанталаса май ауыстырып, жаңадан аккумулятор салып жатады. Осы кезде көктайғаққа төтеп берудің басты құралы саналатын дөңгелектерге деген сұраныс артады. Қысқы дөңгелектер шегеден бірі бар бұдырлы және бірі жоқ бұдырсыз болып екіге бөлінеді. Егер де қысқы уақытта тек қала ішіндегі жолдармен жүруді ғана көздесеңіз, шеге бірі жоқ дөңгелектермен шектелуге болады.